Assalamualaikum. Bugün не кешіріңіздер, мен ойланып қалдым, жанында өлең жүріп отыр еді, соған сол күшті өлең жүріп отыр. Балықшының паркісі күшті өлең жүріп отыр. Бүгін қандай күн, неге сонша қатты өлең жүріп отыр екен? Түсінбей отырмын. Мына балықшының паркісі әдемі, немен газон өтсе қараңыз, домашники көрініп тұр. Міне осы, міне мынақта кафе бар. Баяғыдан кетіп не аты да жоқ дұрыс. Так, солдары мынандай. Балық шылқырайын деп мені көп қыдырады. Мен енді мына барып бір атақты деп те айта алмаймын. Білемін ғой, балық неге мен ғой енді. Балық шылқырлықтар өздері қарап отырса. Рас қой, айтыңыздаршы, мына паркта бір керім қыдырмайсыңдар ғой. Мында тапчан бар екен, иә. Самош парк дейді. Балықшы парк сияқты мен. Біздің гүліміз. Так, мына жерде не бізде? Бұя парк жеңіс саябағымыз. Гүл салуға болады балықшылар. Жерлестерімізге. Так. Парктың жанында не бар? Айтпақшы, военкомат бар. Сосын қазір көріп кетейік, айтпақшы, военкомат. Военкомат, сосын кезінде университет болып еді, қазір колледж болып кетті. Кітапхана бар. Атырауда ең қорқынышты жер міне военкомат. Так, колледж. Керім үлкен болып еді маған. Кішкентай екен ғой қазір. Кітапхана еді, білмеймін енді қалай болды, білмеймін. Бірақ маған колледж деген. Так, кітапхана міне. Так, екінші, иә, бір парк қой, сол жол кесіп отыр демесең. Так, міне екінші парк. Ана жерде конечный 12-2-20-ның конечный баяғыдан кеткен. Мына жақтан кез келген жерге кетіп қалуға болады. Вокзал, авангард, микрорайон Атырау деген сияқты. Балаларға ойнайтын жер бар. Бізде не енді? Ана главный жолға шығып кетеді ма, осы жермен келдік. Енді ана тренировка жасайтын жер ғой енді. Көріп отқандай неше түрлі. Көп болды мына паркке негізінен салған. Ақтағаны болып тұр ғой. Сырлағаны болып тұр ғой. Ондай алып баратқан үлкен парк емес, енді барады былай уақыт өткізуге. Талдар көп, бір жақсы ма. Болды мына жақта біліп жүргенге жазыламыз, лайк басамыз. Я өтініш, лайк басыңыз, мен қатты қуанамын.
Я арам шептерді алатын уақыт болыпты, походу вообще жалпы болмаған сияқты көрініп тұр. Неқты жақсы қарай, ішіне қарайтын адамдар бар ғой. Я рахмет сіздерге, осы біздің балықшы көп келдім деп айтпаймын, маған сүйше сәл алысты ғой, маған сондықтан ғой көп.